жарық кейбір жағдайларда толқынның кейбір жағдайларда бөлшектің қасиетін көрсетеді осыған байланысты мысал ретінде эйнштейннің жасаған фотоэлектрлік эффектін талқылайық тәжірибе ретінде бір шағым металды алайық белгілі бір металл біз білеміз металл атомдарында электрондар бар мысалы металл атом салайық но металл ядросы оның сыртынан электрондар айналып жүр бұл электрондар метал атомның ядросымен байланысқан өйткені ядро оң зарядты ал электрондар теріс зарядты сонда зарядтар әртүрлі заттар бір бірімен тартылады осы арқылы ядро мен электрондар бір біріне байланысқан егер біз металға белгілі бір жиіліктегі жарықты түсірсек айтайық жарық түсірдік онда жарық металдың электронын ұрып түсіріп жібере алады сол жаңағы фотоэлектрон жаңағына фотон түсіп электрон ұшып кетеді сонда осы құбылыста біз жарықты бөлшектік қасиетін көрсетіп жатыр деп қарастырсақ болады түскен фотон электронды ұшыртып жіберді ал сол электрон енді жай ғана электрон емес фотоэлектрон деп аталады фотоэлектрон жаңан айтқандай егер ұшып кетсе онда әрине дегенде бұл фотоэлектронда өзінің белгілі бір жылдамдығы болады енді осы қарастылған құбылыстағы жалпы энергетикалық теңдеуін жазсақ фотонның энергиясы біз өткен сабақта өткенбіз фотонның энергиясын біз аш ню деп жаза аламыз аш н фотонның энергиясы ол атомды ой ә, электронды атомнан босатып жіберуге жұмсалған энергия негізінен жұмыс а деп белгіленеді қосамыз электронның кинетикалық энергиясына біз білеміз кинетикалық энергияның формуласы ол бізде м в квадрат бөлінген екі сонда егер осы формуланы ашып тұрып жазсақ бізде шығады H n тең а қосу m в квадрат бөлу екі а жаңағы айтқандай электронды металдан босатып жіберу үшін ең кішігірім жұмыс болып табылады Аның мәні ә, әртүрлі металдарға әртүрлі болады мысалы айтайық егер темір егер металл бізде ә, алтын болса онда оның асы мысалы цезидің асынан қарағанда басқашалау болады мысалы алтындыкі үлкен болуы мүмкін немесе кіші болуы мүмкін енді осы фотоэлектрлік эффектке байланысты бір есептерді қарастырып көрейік бір есептерді қарастырып көрейік біздің есемізде айтылды егер цези цези металл бетіне бізге асын беріп қойды цезидің ол үште қырық үш көбейту онның минус 19 джоул. егер цези металлын бетіне толқын ұзындығы 525 нанометр болатын жарық түссе онда атылып шыққан фотоэлектронның жылдамдығы қандай жақсы бұл жағдайда біз фотоэлектрлік немесе эйнштейннің формуласын қолданамыз ол H nw тең а қосу mв квадрат бөлінген екі енді осы формуладан бізге H берілген H ол тұрақты сан масса берілген A берілген бірақ бізде жиілік белгісіз және жылдамдық белгісіз бірақ біз білеміз жиілікті біз басқашаып ашсақ болады жиілік ол бізде жарық жылдамдығы бөлінген оның толқын ұзындығы деп те ашсақ болады сонда бізде жиілік қазір айттық белгісіз емес енді белгілі сонда тек қана жылдамдық қана белгісіз енді осы формуладан біз жылдамдықтың формуласын қорытып шығайық осы жерден а ны шетке шығарсақ енді бізге массамен екіні қайтадан арық шетке шығару керек сол кезде в квадрат тең екі көбейту h new минус а жақшаны жабамыз бөлеміз массаға түбір астыға алсақ бізде шығады жылдамдық тең екі көбейту h ню минус а жақша жабылады бөлінген масса ал енді жаңа айттық бізде жиілік белгісіз сондықтан біз формуланы кішкене басқаша шағып ашып, ашып жазамыз ол екі көбейту жақша ішінде h ц бөлінген лямбада минус а Жақшын жабамыз бөлеміз массаға енді қазір алып барлық есептеулерді жүргізсек қандай сан бізде шығауы мүмкін жазамыз жылдамдық тең түбір астында екі көбейту жақшаны ашамыз енді қараңыздар бізде толқын ұзындығы нанометрмен берілген біз оны міндетті түрде метрге айналдыру керекпіз 525 нанометрді метрге айналдырсақ біз онның минус тоғыз дәрежесіне көбейтеміз келесісі H, ол планк тұрақтысы, ол бізде 6 бүтін жүзден алпыс үш көбейтілген онның минус отыз төрт дәрежесі оны көбейтеміз жары жылдамдығына үш көбейту онның сегіз дәрежесі кейіннен азайтамыз адан 3 үш бүтін жүзден қырық үш көбейту онның минус он дәрежесі Жақшан жабамыз енді бұның бәрін электронның массасына бөлеміз электронның массасы бізде 9,1 бүтін 10 бір онның минус 31 дәрежесі егер осы барлық теңдеулерді жүргізсек бізде осындай шама шығады екен екі те жеті метр секундына немесе жоқтап жасақ, 2,8 көбейту 10-ның 5 дәрежесі метр бөлінген секунд. Көріп тұрғандай, толқын ұзында 525 нанометр болатын фотон, цезидің бір электронын 2,8 көбейту 10-ның 5 дәрежесі метр секунд жылдамдығымен ұшыртып жүреді. Бұл тек бір фотонға ғана жазылған жылдамдық. Ал енді біздің есімізде болу керек қанша фотон жіберілсе сонша фотоэлектрон пайда болады егер біз 5 фотон жіберсек онда бізде 5 тал фотоэлектрон тура осындай жылдамдықпен пайда болады мың тал фотон жіберсек мың тал фотоэлектрон миллион болса онда миллион енді тура осы есепті алып бірақ толқын ұзындығын 625 нанометр деп алайық онда бізде жылдамдығы қалай өзгереді бұл жағдайда есепті кішкене дәлелдеп тұрып әрбір энергиясын тауып тұрып жазайық енді фотонның энергиясын табайық жаңа ғана формуласын жаздық HC c бөлінген лямбада сонда осы тең алтыда алпыс үш көбейту онның минус отыз төрт көбейту үш көбейту онның сегіз дәрежесі бөлеміз 625, жүз жиырма көбейту минус 9 дәрежесі осы кезде шығады бізде үш бүтін екі көбейту минус 19 дәрежесіндегі жоғы. а бірақ бізде егер есепке қайтадан қарасақ а ол бізде үште қырық үш көбейту онның минус 19 дәрежесіне тең егер осы емен мен энергия фотонның энергиясымен а ны салыстырсақ бізде а үлкен болып шығып тұр сонда бұнда жағдада, бұндай жағдайда фотонның энергиясы бізде жеткіліксіз электронды ұрып шығаруға біз мың тал осындай фотон жіберсек те мысалы металдың бетіне электронға онда электрондар да ұшып шықпайды өйткені энергиясы бізде жеткіліксіз осымен фотоэлектрлік эффектісімен таныстық